Уралда мемлекеттік қызметшілер арасында дәстүрлі спартакиада өз мәресіне жетті. Астана қаласының 20 жылдығына орай ұйымдастырылған айтулы додаға спорттың 12 түрінен 21 команда қатысып, баптар мен бақтарын сынға салды. Екі айдан астам уақытқа созылған мемлекеттік қызметшілердің спартакиадасы өте тартысты әрі қызықты өтті. Бұл облыстық спартакиадаға 1202 мемлекеттік қызметшілерден 21 команда қатысты. Спорттың 12 түрінен өткізілген сайыста әсіресе аудандардан келген командалар жақсы дайындықтарын танытты. Жарысқа қатысқан мекеме ұжымдардың спорттық шеберліктері шыңдалып, салауатты өмір салты насихатталды деп айтуға толық негіз бар. Сонымен қатар мемлекеттік қызметшілер арасында іскерлік байланыс пен ынтымақтастық қалыптасты. Үш кезеңге созылған спартакиаданың қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте Орал қаласы әкімдігі жеңімпаз атанса, екінші жүлдеге Батыс Қазақстан облысының әкімдігі лайық деп танылды. Үшінші орынға Бөрлі ауданының командасы ие болды. Спартакиада бұрынғы былтырғы спартакиадаға қарағанда өзгешелік бұл үш кезеңнен тұрады. Яғни спорттың 12 түрінен үш кезеңге бөлініп өткізілуде. Сонымен қатар тағы да бір ерекшелік бұл асық ату спортынан енгізілді, яғни ұлттық спортты дәріптеуде.